New компаниясында жеті түрлі табыс бар. Бұл жерде барлық табыс түрі сіздің кірген пакетіңізге байланысты. Яғни бұл жерде жаңадан келген новичок та, бұрыннан жасап жатқан лидер да бір табысты ала алады. Қараңыздар, бірінші табыс түрі — ол рекрутинг бонус, яғни сіз шақырған адамдардан түсетін бонус. Бізде 15 пайызбен 30 пайызға дейін барады, ол сіздің кірген пакетіңізге байланысты. Қазір мына жерде мысал келтіріп кеттім, сол кезде түсінетін боласыздар. Мысалы, сіз өзіңіз Предстарт пакетке тіркелдіңіз, иә? Предстарт пакет 45 мыңға тіркелдіңіз, иә? Бірақ та 180 мыңға адам тіркелдіңіз, 180 мың теңге. Ол бизнес пакет бізде, иә. Ол 200 CV береді. Жалпы CV деген ол, мысалы, біздің компанияда бір CV ол 450 теңгеге тең болады. Кей компанияларда балл дейді, кей компанияларда PV деп атайды, иә. Біздің компанияда CV болады, иә. Енді қараңыз, Қазір, просто секунду. Бизнес пакетке бір адам тіркелді, сол 200 CV, иә. Біз CV-дан есептейміз табысты, көбейтеміз 450 теңгеге, ол біздің жаңағы компанияның ішкі курсы, иә. Көбейтеміз. Сіз Предстарт пакетте сіз мына адамнан алатын рекрутинг бонусыңыз, иә, не 15% болады. Сонда сіз жаңағы 180 мыңның пакетіне тіркелген адамнан 13 500 теңге моментально табыс табасыз. Сразу кабинетіңізге бонус түседі, оны кез келген уақытта Каспи Голдыңызға аударып алуға болады, иә. Енді қараңыз, екінші жолы, иә, сіз максимум пакетке тіркелдіңіз, иә. Ол 720 мыңға. Жалғыз өзіңіз ғана продукция ішіп жатқан жоқсыз, барлық отбасыңызбен, иә, продукцияны ішіп, өзіңіз жаңа өзіңіз көріп жатырсыз, иә, результатын алып, 720 мыңға тіркелдіңіз. Енді 180 мың бизнес пакетке бір адам тіркелдіңіз, иә. Енді есептейік: 200 теңге көбейтеміз 450 теңге, көбейтеміз максимум пакетте біздің алатын рекрутинг бонусымыз 30%, иә. 30%-ға почти екі есеге көп. Сонда қараңыздар, 27 мың теңге сіз моментально мына кісіден аласыз. Сразу бонусыңыз моментально түседі кабинетіңізге. Енді қараңыз, сіз жаңағы аз пакетке тіркелген тиімді ма немесе сразу максимум пакетке тіркелген тиімді ма, иә? Себебі бұл жерде барлық мынау жеті түрлі табыста барлығы да сіздің кірген пакетіңізге байланысты береді проценттерін, иә. Сондықтан да өзіңіз бір ақ рет активация жасайсыз ғой, бұл жерде ай сайын заказ салу деген жоқ. Сондықтан да сразу максимумға немесе элит пакетке тіркелген өзіңізге тиімді болады.